Талдықорғанда қаңтар оқиғасына қатысты қамалғандардың мәселесі бойынша кезекті кездесу өтті. Жиынға прокуратура, әкімдік өкілдері мен қамаудағы азаматтардың туған туыстары қатысты. Мен бүтте ауырымның 18 жасар, 20 жасар екі баласы отыр. Уже бәленбай күн болды. Олардың ата-анасының көз жасы етегіне төгіліп жүр. Неге мен үйімде тыныш жатуым керек? Мен соңынан бола келдім. Үйіне жіберіп, повесткімен шақырып алып сұрақ-сұраққа болмай ма? Ата-аналар құзырлы орган қызметкерлерінен істі тездете қарауды сұрады. Балаларының енді ғана оң солын танып келе жатқанын, әлі де ақ-қараны ажырата алмайтындарын алға тартты. Қаңтар оқиғасынан бері 40 күн өтті. Балаларымыз не күйде? Азапталып жатқан жоқ па деп сұрады көз жасы көл болғандар. Ал прокурорлар азаптауға жол бермейді. Шағым болса мұқият тексереміз деді. Олар көз алдымызда өшірген 18-19 жастағы жас балалар. Енді жатқа сон шашып тастаған сон қаруды енді барған шығар оларда неге көтеріліске. Бұнан кейін барып алса алған шығар. Сол балаларымызды ақтап берулеріңізді сұраймыз. Олар фашист емес, террорист емес. Олар деген ойнап жүрген балалар. Тергеу жүріп жатыр. Бұл енді бүгін ертең бітетін шаруа емес, қазір бәрін анықтайды. Егер де жаңа өздеріңіздің біреулеріңіз, бауырларыңыз, біреулеріңіздің балаларыңыз кімнің кінәсі жоқ болса, ол әрине, он заң бар ғой, заң құрбосқа оны қамай самайды. Бәрі тергеледі, бәрі кімнің кінәсі жоқ, оның бәрі міндетті түрде босатылады.